Республикал Кайсар әскери патриоттық ойыны өз мәресіне жетті. Сайысты әр облыстан келген 120 жас бақсынады. Оның ішінен өз шапқан Түркістан облысы бірінші орынға ие болды. Екінші орын Қарағанды облысына берса, үшінші орын тұғырынан Алматы облысы көрінді. Жеңіске жеткен жеткіншектер қаржылай жүлдемен марапатталды. Мы өте тамаша жарыс, жақсы өтті, жоғары деңгейде өтті, бізге ұнады. Жарыс өте қызық болды, адал болды, жақсы, ұнады бізге. Өте тартысты жарыс болды. Шынымен де жыл сайын жеңімпаздар алмасып жатыр. Яғни бұл, ненің көрінісі? Бұл әртүрлі аймақтан келген командалар, әрбір аймақта өзінің бір ерекшелігі бар. Жаңағы білектің күшімен дейді, найзаның күшімен дейді, әрбір өнің өзінің жаңағы алып, басып түсетін бір бағыттар бар. Сондықтан да биыл міне түркістандықтар, былтыр мысалы Маңғыстау өңірі жеңіске жеткен болатын. Құдай қаласа енді келесі жылғы Қайсар ойындарына осы азаматтардан соңынан ерген толқынды інілері келіп қатысады деген үміттеміз.